Осы аптаның басында Қостанай облысындағы Қостанай ауданы әкімінің бұрынғы орынбасары Рустам Садықов 5,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Қызмет бабын асыра пайдаланды деп айыпталған оған аудандық сот осындай үкім шығарды. Оқиға былай болған. 2016 жылы Қостанай ауданындағы Заречный ауылының маңынан сібір жарасымен өлген мал көмілген жер табылған. Шетіп радиусы 1000 метр аумақ санитарлық деп белгіленіп, онда жер қазуға тыйым салынған. Соның кесірінен оған дейін жер телімін алып, баспана тұрғызған 30-ға жуық отбасы үйлеріне инфрақұрылым жүргізе алмай қалады. Яғни оларға әлі күнге дейін табиғи газ тартылмаған, жол салынбаған. Шетіп тұра былтыр 2020 жылы жеке кәсіпорынға ауыл іргесінен құм өндіруге рұқсат беріледі. Алайда тұрғындар наразылығынан соң аудандық жер комиссиясы бастапқы шешімді өзгертіп, құм өндіруді кейінге шегерген. Бірақ осы істің басы қасында болған Қостанай ауданы әкімінің бұрынғы орынбасары Рустам Садықов бизнеске кедергі келтірді деген айыппен қылмыстық жауапқа тартылып, ақыры сотталып отыр. Бұл шешімге тұрғындар наразы. Сонда ол халық үніне құлақ асқан үшін сотталды ма дейді. Оған қоса сотта жеңіп шыққан құм өндіруші кәсіпкер көп ұзамай жұмысқа кірісемін деп отыр. Ал тұрғындар үзілді-кесілді қарсы. Дәуренбек Әбдібек мәселеге қайта үңілді. Мы же тоже люди. Мы тоже хотим жить по-человечески. Мы тоже хотим, чтобы у нас была газ, вода, чтобы был свет у нас. Чтобы дети наши гуляли здесь на природе, а не в карьерах ковырялись. Карьердің іргесіндегі шеткі көше тұрғындарының жанайқайы бұл. Олар инфрақұрылым жүргізуге рұқсат жоқ санитарлық аумақтан құм қазуға қалай рұқсат берілгенін түсінбейді ал. Тіпті сібір жарасы болмаған күнде де карьер жұмыс істей бастаса ауылды шаң басады, қауіп-қатер көбейеді дейді. Себебі осы жерде мал жайылады, ойын баласында іргеден өтіп жатқан құм тасыған ауыр техниканың жолына шығармай аңдып ұстау мүмкін емес. Ол ертең техникасы былай жүреді. Осы ауланың ішімен, ауданың іші, ауылдың ішімен жүреді. Онаған өз кез келген жер, оны каждый водительға ешкім айтпайды, не, сен былай жүр, сен былай жүр деп. Тұрғындар мәселенің әлі күнге бір жақты шешілмегенін алаңдайды. Былтыр құм өндіруді кейінге шегеруге себеп болған аудан әкімінің бұрынғы орынбасары Рустам Садықовтың бас бостандығынан айырылуы да көңілдегі күдікті қоюлата түскен. Ана Садықов, ол шынымен адамдарға көмектескісі келді, оны соттап жіберді 5,5 жылға. Жер жетеді, ана жерде карьер копать етіп үшін. Именно мына жерден 100 метр болмайды, үйлер мына жерде тұрып отыр. Сол жерден қазу керек. Адамдарды вообще адам құрлы санамайды. Екі орынбасардың адвокаты да өзінің қорғауындағы азаматқа тағылған айып сотта толық дәлелденбеді дейді. Сондықтан апелляция беруге дайындалып жатыр. Қылмыстық істе құм өндіруге лицензия беруге қол қойған табиғат ресурстарын пайдалануды реттеу басқармасы басшысының мынадай жауабы бар. Ол егер аудандық әкімдік бізді сол аумақта сібір жарасы көмілгенінен хабардар етсе, біз лицензияны бермес едік дейді. Сонда осы іске негіз болған лицензияның өзі әуелде заңсыз берілген болып шықпай ма? Құм өндіруші кәсіпорынның басшысы Рашид Сәрсекенов болса, Садықов сынды шенеуіктер мені негізсіз сарсанға салды деп есептейді. Оның айтуынша, қазір карьер тұрған жер санитарлық аумаққа кірмейді. Себебі аудандық жер комиссиясының шешімімен бастапқы көлемі шегерілген. 6,5 гектарын орнына дейтін берген 5-8 гектарды беріп, оны кейін сол шешім қайтадан болмайтын себептермен ана адамдар шулап отыр деп бұзу дейтін бар, ол заңсыз. Себебі дейтін заң бойынша ана адамдар келісін келіспесін, ол дейтін бар, ол основания болмайды ондай шешім қабылдауына. Оны дейтін ол сотта да тергеуде де оның бәрі дейтін дәлелден. Ал Қостанай ауданы әкімінің орынбасары құм өндіретін жер телімін бермеуге құқымыз жоқ дейді. Себебі кәсіпорынның облыстағы осыған құзырлы мекеме берген жер қойнауын пайдалану туралы лицензиясы бар. Жер қойнауын пайдалану туралы келісім шартқа біз қол қоймаймыз. Бұл рәсім табиғи ресурстарды пайдалану басқармасы мен мердігердің арасында жасалады. Егер қандай да бір шарт талаптары орындалмаса, келісімді бұзып, лицензияны қайтарып алу да осы басқарманың құзыретінде. Барлық жер қойнауын пайдаланушылар заңға сәйкес 30 сәуірге дейін лицензия шарттарының орындалуы туралы есеп беруі тиіс. Біз мұны тексеріп, қандай да бір кемшілік анықталса, оны жою туралы хабарлама жібереміз. Егер бұл талапта орындалмаса, лицензия кері қайтарылады. Сонымен карьердің ашылып ашылмауы 30 сәуірден соң белгілі болады. Ал қоғамдық тыңдау өткізіп, тұрғындар пікірімен санасу үшін құм өндіретін аумақтың көлемі 24 гектардан кем болмауы керек екен. Сондықтан да оның тұрғын үйлерге қанша жақын тұрғаны маңызды емес тәрізді. Сонымен бірге шеткі үйлер мен карьердің арақашықтығын әр тарап әртүрлі айтады.
Более 200 метров составляет. У нас по делу схема, которая была принята судом, написано, указано. От одного ближайшего дома 32 метра, от другого 45. Опять расхождение. Тұрғындар карьер санитарлық аумаққа кірмейді деген уәжге сенбейді. Олар қалай болғанда да іргемізді шаңдатып құм қазуға жол бермейміз деп отыр. Қарсы тұрамыз енді, осы жерге келіп тұрамыз. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Апта.